тоғызқайық деген болған біздің ел, мына балық аулайтын ел, Каспийдің Атырау теңізінің жағасындамыз. Әлсіз ағам жақсы біледі. Сол балық аулауға шыққан тоғызқайық суға кеткен, хабарларыңыз бар шығар, сонда кеткен балықшылардың сүйегі жоқ әлі күнге дейін. Ол туралы менімен аттас Есенғали Бөкенбаев деген атамыз өткен, сол кісі поэма жазған. Жалпы енді сол бұрынғы шалдардың істегенінің ширегін де істей алған жоқпыз біз. Сондықтан сол шалдарға мен басымды иіп, сол тоғызбай туралы бірге оқып берейін. Кәрі Каспий, кәрі айдың, көзімді алмай көкжиекке қараймын, тоғызбай қай жаққа алып кетті екен викингтерін адайдың. Күте-күте соның сол бір сапардың, мұнда ылғида мұңаяды батар күн. Ең болмаса, ей қарабет қанды су сүйегін бір атамның. Қай түсті олар бауырын жерге төседі, дүлей дүнияй, не шеті жоқ, не шегі. Түнде жүрген кемелерге әлігін тоғыз қайық көрінеді деседі. Күлеттейді өңшең батыр қол бұлғап, тайызды емес ту тереңге тұрғырмақ, тоғыз шанға ұқсайды екен кейді олар, адасқанға ұқсайды екен жолдымда. Демін бітіп, батып ұйыма тереңге, енді өлдім ау дегенде, аласыра атып тұрам айқайсап, көз ұшынан тоғыз қайық көремде. Кәрі Каспий, түн қандай, теңіз жаққа асығамын қумаңдай, толқын болған тоғыз қайық болдырып, жағаға кеп, мені күтіп тұрғандай деген.